Манасов Тордай Жуманқұлұлы 1900 жылы Аягөз ауданы Знаменка ауылында дүниеге келген. 1941 жылы Ұлы Отан соғысына шақырылған. Сталинград қаласында Подмосковья маңайында соғысқа қатысқан. 1944 жылы оралған. 1996 жылы қайтыс болған. Садуақасов Мағзұм Шығыс Қазақстан облысы Тарбағатай ауданында 1904 жылы туған. Әкесі Садуақасов Мағзұм жалғыз қызы Жакен өмірге келгені екі ай болғанда Тарбағатай аудандық әскери комиссариатының шақыруымен 1942 жылдың тамыз айының 8-інде 38 жасында майданға аттанады. Алғашқы кезде артында қалған жұбайы Бекзадаға хат келіп тұрды. Соңғы хаты Воронежден келген. Содан хабарсыз Ұлы Отан соғысындағы халықтар ерлігі сайтының деректері бойынша 1944 жылдың ақпан айынан хабарсыз кеткен. Сағынаев Атыбай, лейтенант. Абай ауданында 1915 жылы туған. Эридер қаласында свинец заводында мастер болып қызмет істеп жүрген жерінен әскерге алынып, 389 ады 12-77 апы құрамында соғысқа қатысып, 1942 жылы 5 желтоқсанда қаза тапқан. Солтүстік Осетия Нардон селосында жерленген. Арқабаев Құрмаш Арқабайұлы 1915 жылы 15 маусымында Семей облысында дүниеге келген. Соғысқа 1942 жылы 10 қаңтар күні аттанған. Майор Коробовтың бұйрығымен 1942-44 жылдары 8-ші гвардиялық кавалерист, 1942-44 жылдары 25-ші кавалерист, 1944-46 жылдары 17-ші гвардиялық аға сержант болып қызмет атқарды. Майданда сіңірген еңбегі үшін за отвагу, за боевые заслуги, за взятие Кёнигсберга, за победу над Германией. 20 лет победы сынды марапаттарға ие болды. Сағынаев Ғарифолла, Қатардағы жауынгер. 1921 жылы Абай ауданында дүниеге келген. Ақсуат мектебінде математика пәнінен мұғалім болып жүрген жерінен әскерге алынып, 532 апы құрамында соғысқа қатысып, 1943 жылы 1 тамызда қаза тапқан. Орел облысы Никольск селосында жерленген. Нұрғазы Эфрейтер 1919 жылы Қызыл Кесік ауылында туған. 85 және 141 атқыштар дивизиясының қатарында соғысты. 1944 жылы 2 ақпанда Дружная Горка Ленинград облысында қайтыс болған. Қасымбеков Хасенғазы 1912 жылы қазіргі Жарма ауданы Кезеңсу ауылында дүниеге келген. 1939 жылы әскер қатарына шақырылған. Атамыз әскер қызмет өтеп жүргенде Сұрапыл соғыс басталып майданға аттанған. 1941 жылы құрылған 238 атқыштар дивизиясының құрамында болған. 1942 жылы Мәскеу түбіндегі шайқаста ауыр жараланып 15-86 әскери клиникалық госпиталіне түседі. Госпитальдан кейін қайтадан шайқасқа аттанған. Қасенғазы Қасымбекұлы ерлігі үшін медалімен Ұлы Отан соғысының 2-ші дәрежелі орденімен марапатталған. 1993 жылы 81 жасында дүниеден өтті. Нұрбаев Кәрім Қазақ ССР Жоғары Советінің 2-ші дәрежелі Отан соғысы орденімен, Еңбек Қызыл Ту орденімен, 2 рет құрмет белгісі және бірнеше медальдармен марапатталған. Нұрбаев Әрін 1912 жылы Ақсуат ауданы Қызыл Кесік селосының кеңесінде туған. 1942 жылы маусым айында Отан соғысына алынған. 1943 жылы қаңтар айында ақырғы хаты келген. Содан бері хабарсыз кеткен. Артында әке шешесі, жұбайы және жалғыз ұлы қалған. Құдабаев Қалдыбай 1912 жылы мамыр айының 18 жұлдызында Семей губерниясы Дегелең болысына қарайтын нөмір 11 ауылда дүниеге келген. 1942 жылы майданға аттанып, 1943 жылы қоршауда қалып, немістерге тұтқынға түсіп, 1945 жылға дейін Польша мемлекетіндегі фашистердің концлагерінде тұтқында болады. Совет армиясы 1945 жылы Польшаны азат еткен кезде құтқарылып, алдыңғы шептен қайта соғысып, Берлинге дейін барып, жеңіске бірге қатысады. 1946 жылға дейін пленде болдық деген сөз бен немістер қиратып кеткен Донбасс шахтасын қалпына келтіруге қатысып, 1946 жылы елге бірақ оралады. Мамандығы мұғалім. Абрал ауылында Қызылғайық, Ақбұлақ, Көкшетау, Қайнар ауылдарында мұғалімдік қызмет еткен. 1997 жылы наурыз айының 1-ші күні туған ауылы Ақбұлақта дүниеден өтті. Уажанов Тоқтар Жабасұлы 1925 жылы 5 мамырда Абай ауданы Қарауыл селосында дүниеге келген. 18 жасында 1943 жылы соғысқа аттанған. 1943 жылы Ташкенттің Термез қаласында әскери пулеметшілер училищесінде оқып, кіші лейтенант, взвод командир атағын алып шыққан. Венгрия, Румынияны азат ету майдандарына қатысқан. 1941-45 жылдары Будапештте тұтқын немістерді күзеткен. 1941-45 жыл аралығында Ұлы Отан соғысында Германияны жеңгені үшін, Венгрия, Румынияны азат еткені үшін Ұлы Жеңістің 20-30-40 жылдық мерекелік медальдарымен марапатталған. 1946 жылы елге оралған. 1987 жылы дүниеден өтті.
Бутабаев Байгали. 1911 жылы дүниеге келген. 1941 жылы Шығыс Қазақстан облысы, Зайсан ауданы, Қуаныш селосынан майданға аттанған. Ол Отан соғысының бірінші дәрежелі орденімен марапатталған. Сталинград түбіндегі шайқаста жараланып, бірінші топтағы соғыс ардагері атанды. Қызыл жұлдыз орденімен марапатталған. 1944 жылы соғыстан оралып, отбасы құрып еңбек еткен. Умекенов Нұрғали 1918 жылы Шұбартау ауданы Қызылқайың мекенінде дүниеге келген. 1939 жылы әскер қатарына алынып, үйге оралмай 1941 жылы соғыс басталып, Украинаны қорғауға қатысқан. 1942 жылы жараланып, елге оралған. Соғыстан кейінгі жылдары байланыс мекемесін басқарған. 1977 жылы мамыр айында Шұбартау ауданы Емелтау селосында өмірден озды. Ұлы Отан соғысының 20-30 жылдығына арналған төсбелгілерімен маршал Гречконың алғыс хатымен марапатталған. Омарғалиев Түсіпбек 1925 жылы Семей облысы Ақсауыт ауданында туған. Соғысқа 1943 жылы шақырылып, 8-ші гвардиялық дивизиясы құрамында соғысқа қатысқан. Калининград маңында 1943 жылдың аяғында ауыр жарақат алып, 1-ші топ мүгедегі болып елге оралды. Ақсауыт ауданында 9 мамыр Ленин жолы колхоздарында қызмет етті. Көптеген медальдармен марапатталған. 2001 жылы Семей қаласында дүниеден өтті. Омарғалиев Қажен, Тұрар Қажы. 1922 жылы Семей облысы Ақсуат ауданында туған. 1941 жылы Қызылкесік ауылы Киров орта мектебінде 10 сынып оқып жүргенде әскер қатарына шақырылған. Ең соңғы хаты 1941 жылдың күзінде Калининградтан жазған. Ақын ағамыздың көптеген өлеңдері республикалық газет басылымдарда жарық көрген. Махамбеттің 200 жылдық қарсаңында архивтен Махамбет поэмасы табылып 2003 жылы Қазақ әдебиеті газетіне жарияланды. Газизов Сілямбол. От кешкен 30 жылдардың қаһарманы. Менің атам Газизов Сілямбол Газизұлы Москва үшін шайқаста, Курск доғасындағы ұрыста ерен ерлік көрсетіп, ұлы отанымызды қорғады. 1939 жылы Совет армиясы қатарына алынып, Ташкент қаласындағы Орта Азия әскери округі нөмір 194-ші атқыштар дивизиясының 158-ші саперлер дайындайтын командирлік курсты үздік аяқтап, Москвадағы әскери инженерлік білім беретін оқу орнын бітіреді. Осы тұста майдан даласына шақырылған атам әскери білімі болғандықтан лейтенант шенін алып, барлаушылар тобының командирі болды. 1941 жылы Мәскеуді қорғауға және фашист басқыншыларын Курск, Орел, Воронеж, Брянск тағы басқа қалаларды азат етуге жандарын аямай отқа да суға да түсті. 1945 жылы елге оралды. Санғилы тағдыр, санғилы жолдар. Санаулы күнмен өткенде, сан ұрпақ үшін сан тағдыр кеткен, отанға қауіп төнгенде. Сенің де атаң, менің де атам, елім деп сүрген өмірін. Солардың жаны, солардың қаны, бүгінгі таныш көңілің.